Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін біз Алматы қаласындамыз. Алматы қаласындағы алма ағашының зиянкесі туралы айтатын боламыз. Мынау алма ағашындағы зиянкесті, бұны кровяная тля деп айтады, немесе қазақшасы қанды алма бітесі. Мына жерден көруге болады. Бұны ағылпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда деген мұқағали айтқандай, бұл ағылпаға өте ұқсайды, бірақ бұл ағылпа алманы жапқанда зиянкес түсті деп ойлайсың деген деп айтуға болады. Бұл өте қауіпті зиянкес. Кәмпеге тағы бір түсіріп жібересіз ба жақындатып. Өйткені не үшін бұны кровяная? Өйткені бұны қараңыз, бүйтіп басқан кезде мынандай қызыл не сөл бөлінеді, бойын езілген осылай. Сол үшін бұны кровяная тілі деп айтады. Бұл біздің материкке, Евразия материкіне 200 жыл алдын солтүстік Америкадан келген негізі. Қазіргі осы Жамбыл облысы, Алматы облысы, Түркістан облыстарында өте қатты белең алып келе жатыр. Бұл карантинді ағза болып саналады тағы да. Бұның қауіптілігі соншалықты, егер бұның алма ағаштарын үлкен ағаштарды, жас ағаштарды әлсіретіп, және өлтіруге дейін алып барады. Мына жерде мына ағаштарды шаға қиындау, өйткені мына бойында, өйткені мына сорған кезде, бойындағы ағаштың бойында бұлар сөлмен қоректенеді. Бұл сөл болған кезде бұның сөлдің орнында кішкене батыңқы іздер қалады қабықта, және сол жерден бактериялық, яғни шірітетін бактериялық аурулар түсе бастайды, алма сосын алма қурап өлетін болады. Ал бұлар қалай көбейеді деген кезде, бұлар көбінесе көбейгенде бірінші қалай өмір сүреді? Бұлар тамырда қыстайды, мына жақта 30 сантиметрге дейін, алманың тамырында 30 сантиметрге дейін, және алманың ағаштарында бір жарақаттар болатын болса, соның қабықтарының ішінде қыстайды. Бұларды ерте көктемде температура 7 градус болған кезде, 7-8 градус болған кезде бұлар ояна бастайды. Ал температура 14-15-ге жеткен кезде бұлар көбеюге тырысатын болады. Сол кезде ең алғашқы бұлардың ұйықтан оянғандары 200-ге дейін ұрпақ қояды, тұқым қояды. Және де бұл кейін арадағы неге өткен сайын, уақыт өткен сайын бұлардың неге 20-ға дейін несі болады. 20-ға дейін ауысады. 20-ға дейін бір жылда 20 рет ауысады тұқымы, 20 рет. Және әрқайсысына сол кемінде 150-150, ең бастысы 200-ден басталады, 150-200-ден. Бұларды тағы да айтатын мәселе, ең бірінші бұларды қайдан қалай күресу керек? Бұларды тәлімбақтарда, яғни питомниктерді алған кезде жақсылап қараған дұрыс, және сол жерде күткен дұрыс ағаштарды. Егер де біз оны өткізіп алатын болсақ, мынандай дәрежеге, бұл жерде міндетті түрде химиясыз қиындау бұлармен күресуге, оны кез келген химиямен күресуге болады. Міндетті түрде ол жерде перитроидтар, фосфор органикалар, неоникотиноидтар, сол кластағы кез келген инсектицидтермен күресуге болады. Және де бұның тағы да бір күресетін агротехникалық шарасының бірі, жаңа айтқандай 20-30 сантиметрге дейін төңірегінде болады. Төмен тамырына қарап, топырақтың ішіне, сол жерде кішкене былай айтқанда қопсыту арқылы оның несімен де күресуге болады. Және бұлар егер суық болатын болса, бір 20-25 градус минус болатын болса, бұлар өмір сүру несі қыстап шығу қиынға соғады. Яғни қатты қыс болса да бұлар келер жылға аздап шығады екен. Басы осы айтатын жағдайлар, егер осыны жағдайлар көріп жатсаңыздар, міндетті түрде күресіңіздер. Одан кейін мыналарды мен ойлаймын, мыналарды кейін обрезкімен жасап кесіп алып тастауға тура келеді. Өйткені мыналар қатты зиянға ұшыраған, сосын бұлар таралуын ұмытпай жатырмын, қалай таралады? Бұлар желмен тарала салады. Желмен. Бұлардың қанаттылары бар, қанатсыздары бар. Қанаттылары ұшып көрші ағаштарға ұшып бара алады. Сол үшін мындай осында жағдайларды көріп жатсаңыздар, ешқандай қуанбаңыздар. Бір ағылпа дегенмен бұл өте қатты зиянкес. Егер де ағаштың жапырақтары 25%-ға дейін зақымданса, онда ағашыңыз бір өте қауіпті жағдайда тұрған деген сөз.